Баршаңызға сәлем достар. Бүгін үйде бар, тоңазытқышта бар заттармен салат жасауды жөн көрдім. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Маған өзіме ұнады және де отбасым сүйіп жеді. Ең алдымен тоңазытқышта менде осындай салаттың жапырақшалары, яғни өткен салатта жасалғаннан қалған қалдық десе болады, соны пайдаланып жіберу керек болды да, осы салаттың жапырақшаларын алдым. Және де бір дана қияр, оны осылай дөңгелекше етіп турап аламыз. Және де кешегіден қалып қойған жарты помидор. Помидорымыз өте үлкен болғаннан кейін жартысын пайдаланып, жартысын қалдырып қойған болған. Бүгін оны салатқа қосып жіберуді жөн көрдім. Қызанағымызды осылай бөліп алдық. Және де әдемі формада болу үшін осылай қып кесіп алдым. Қызанақ бізде үйдің қызанағы, сол себептен өте үлкен болып шықты. Қызанағымызды осылай салып аламыз. Және де бізде қазақта бар ғой, тойдан келген, осындай астан келген еттерді морозильникке қатырып отырам арнайы. Сол осы етімді осы салатқа қосып жіберуді жөн көрдім. Микроволновкаға қыздырып алдым да, осылай ұзынша етіп жапырақша қағып турадым. Өте ыстық, сол себептен ыңғайсыздау болды кішкене турағаны. Сіздер біраз суытып алып, кейін турасаңыздар болады. Бір дана осындай чесногымызды ұсақтап майдалап тураймыз. Чеснок ұнатпайтын адамдар болса қоспай қойсаңыздар болады. Негізі осындай чеснок сондай жақсы бір дәм береді. Арнайы түрде мен өзімізге ұнағандықтан қостым. Осылай қосып алып, ірімшіктің тек кішкентай бөлігін ғана қолдандым. Осындай төрт бұрышты етіп әдемілеп турайтын боламыз. Ол да бір салатымызға ерекше дәм беретін болады. Мінекей тұз және де арнайы магнум дүкендер желісінен осындай приправа сатып алған болатым. Өзіме ұнады, сіздер де алып көрсеңіздер болады. Дәмі сондай жақсы екен. Одан кейін зәйтүн майы, яғни оливковое масло. Сонымен заправка істедім. Бұл жерде менің қызым Дариям көмекке келіп, приправамды қосып жатыр. Оны да бір сәт ретінде видеомның арасына қосып қойдым. Барлығын жақсылап араластырып, міне тарелкамызға жайғастырдым. Дәм өте керемет, ерекше дәммен шықты. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Және де әдемілік үшін кунжут бетіне осылай сеп қоямыз. Нағыз мейрамханада жасалатын салаттардың түріне ұқсап қалды. Бұл енді қолда бар заттардан жасалған салат. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен болған Мадина. Каналыма тіркеліп, лайк басып, пікірлеріңізбен бөлісе кетіңіздер.